Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala nebiyyina. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Teala barşamızdan kutup jatkan orazalarımızda tüngü okup jatkan taravihtağı hatımlarımızı kabul etsin. Biz keşke osu tündü taravihta Kur'an'ı hatım etip jatırmız. Keşege taravihta Araf süresinin bastap sonun orta bir yerine geldik. Bugünkü osu Araf süresi yani Anfal süreleri okuladı. Araf süresi Mekkelik en ülken sürelerinin katarına jatat. Uzunluğu jağınan en uzun Mekkelik süre. Mekkelik sürelerinin hasiyeti özüne tän ol akida senim meselesin köp tilge tiyek etet. Sürenin atavı süredegi köp okuygalardın birine baylanıstı. A'raf sözü jennet jene tozaktın arasındağı korgan degen sözdü bildiret. İmam Tabari'din İbn Jarir At-Tabari'din tafsirinde sahaba Huzayfa'dan jırttar Ashabul A'raf. A'raftağı adamlar jaylı sorağan kezde olar künaları jene savaptarı teñiskender. Олардын күнәләре жәннәткә кирүгә тосқаул булганнар. Ал савап амалдары тозаққа киргизбес тап турган адамдар. Алла Тагала төрелек итпенче сол аралыкта турат деп айтат. Араф сүресінде қозғалатын ең негізгі екі тақырып. Бірінші акида. Иманның 6 шарты толығымен қамтылады. Періштелерден басқа Аллаға иман, Алланың барына иман, Алланың пайғамбарларына иман, есеп қисаптың болатындығына иман, сондай-ақ жеке бөлік екінші тақырып пайғамбарлар қиссасы көп айтылатын сүре. Сүреде Нұх алейхиссаламнан бастап Нұх, Лут, Шуайб 5 қатар пайғамбарлардың қиссалары әңгімеленеді. Есеп қисап жайы айтылады. Өйткені Мекке сүресінде Меккелік сүрелердің негізгі тақырыбы иманды күшейту. Әлі ол жерде шариғат мәселелері көп қозғалмайтын кездер болған. Ол кезде әлі Алланы таныту, иманды күшейту сол тақырыптар көп айтылады. Бүгінгі Араф сүресінің бастауында Шуғайб алейхиссаламның қиссасы айтылады. Шуғайб алейхиссалам Ибрахим пайғамбардың ұрпағынан тараған Мадиян деген кісінің жерінде өмір сүреді. Мадиян деген қала қалыптасады. Кісінің атынан сол Мадиян халқына пайғамбар болып жіберілген Алланың ізгі құлдарының бірі. Саллаллаху алейхи салям. Шуғайб алейхиссалам өз халқын барлық пайғамбарлар іспетті тек қана бір Аллаға иман етуге, оған ортақ қоспауға және де Алланың әмірінен қарсы шықпауға үндейді. Өткен пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи салям пайғамбарлардың негізгі міндеті жайлы айтқан сөзінде пайғамбарлар аналары бөлек, бірақ бір әкеден туған балалар секілді дейді. Яғни ақидасы бір, Алланы бір деген үндеумен келген Адам алейхиссаламнан бастап ең соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға дейінгі баршасының айтқан сөзі бір болды: Аллаға иман ету, оған ортақ қоспау. Ал аналары бөлек деген шариғаттары заманына сай әртүрлі болды. Ораза мәселесінде, намаз мәселесінде, басқа да шариғи мәселелерде аздап айырмашылықтар болды. Бірақ сенімде Аллаға иман етуде бір бағытта болды. Анфал сүресі, осы Араф сүресі
Басталған кезде таухидпен басталып, біткен кезде де таухидпен бітеді. Өйткені біздің негізгі дініміздің дәнегі ол Аллаға сену. Соның төңірегінде біздің шариғатымыз өрбейді. Әрине, Құранды біз араб тілде оқыған соң, біз кей кезде түсінбейміз, ұғынбаймыз, бірақ біздің жүрегіміз алатын үлес бар. Біздің ақылымыз алатын үлес бар. Біздің біліміміз алатын үлес бар. Бұл пайғамбарлардың қиссасын біліп тұрған кезде сол арқылы Құранға жол іздейміз. Бірақ ең төте жол жүрекпен іздеу. Біз сөздерін түсінбесек те, жүрегіміз Құраннан үлес алады. Ешбір адам Құраннан үлессіз қалмайды. Ол білімі, тақвалығы қандай дәрежеде болса да өз үлесін алады. Осы қарияларымыз оқып тұрған кезде шын жүрекпен осына тыңдап тұрсақ, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның «Мән қама Рамадана иманан вахтисабан ғуфира ләху» деп айтқан хадисіндегі сауапқа кенелеміз. Кімде кім Рамазанда иман етіп, сауабын Алладан сұрап, қиямға тұратын болса, құлшылық ететін болса, біздің тілмен айтқанда тарауихта Құран тыңдайтын болса, біздің күнәларымыз кешіріледі. Алла Тағала баршамыздың оразамызды қабыл етсін. Кез келген амалдарымызды тек Алланың ризашылығын көздеп жасауға бізге күш қуат берсін. Өйткені тек Алланың ризашылығын табу және тек Аллаға иман ету біздің мұсылманшылығымыздың негізгі дәні болып табылады. Алла Тағала қабыл етсін.